қарулы қақтығыс болып жатқан эквадорда қазақстанның жеті азаматы бар бұл туралы сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі айбек смадияров мәлімдеді одан бөлек тағы бір отбасы елге демалуға барған консулдық оларға телефон соғып қауіпсіздік шаралары туралы нұсқаулық берген министрлік өкілі жерлестерімізбен үнемі байланыста деді Сонмен бірге қазақстан азаматтарының ешқайсысы зардап шекпеген жеткізді